Қайырлы күн, баршаңызға сәлем бердім. Мен Атырау облысы Қызық Қоға ауданы Миялы селосының Ығылман Жүрек атындағы мектеп гимназиясының 10-шы сынып оқушысымын. Менің аты жөнім жобасы Рахбота Есентайқызы. Мен осы бір ұйымдастырып жатырған бақыт отбасынан басталады атты республикалық сайысқа шын ниетіммен қатысып отырмын. Яғни осы сайыстың ішінде 7 номинация берілген. Соның ішінен мен біздің отбасымыз өнер әлемінде атты бақты таңдадым. Себебі осы бағыт біздің отбасымызға жақын болып келеді. Ендеше көп сөз кеттік. Жаңа айтып өткенде біз өнерге шеберлікке жақын отбасымыз. Менің үлкен атам ұстап қалған кісі, тіпті оның ұстау құралдары тұрған суреті де мұражайда ілініп тұр. Колхозда жаңағы ұстау болып кірген тозда содан бастап жаңағы ұсталық қызмет жасаған. Оның алдында зергерлік жаңағы содан дәріс алып мына көрікті бұны мұражайға өзінің несі бар да біздің қарттың бірақ мына мұражайға берілген жоқ бұл өзімізде үйде. Бұл жерде ата менің үлкен атамның ұстау міндеті қолданған құралдарын көрсетіп жатты. Жалпы атам зейнеткер болса да қоғамға араласып Миялы округінің ардагері төрағасы болып жасайды. Мұнда әжем көріп тұрғандарымызды сүттен қаймақ тартып жатыр. Біз күнделікті әжеміздің қолынан сүзбе, ірімшік, құр, май, айран ішіп жеп отырмыз. Суретте менің әкем жеке кәсіпкер, ол өзінің күлі жөндеу орталығы бар. Анам мұражайда есепші қызметін атқарады, мен анамды сондай үлгі тұтамын. Бұл жерде мен көріп тұрғандарыңызды тігін машинасымен тігін тігемін. Бұл менің хоббиім десем де болады, мен тігуді әжемнен үйрендім. Ол жастайынан жұмысынан тыс уақытын осы тігін машинасын қолға алған. Екінші өнерім кешірді, мен домбыра аспабы бойынша 5 жыл оқып шықтым. Сол кезде түрлі-түрлі жастарға да бардым. Домбыра құлағында, яғни халық әнін домбырамен шырқайды. Ол осы халық әнін болашақта қолға алғысы келеді. Қолөнермен айналысу хобби болып саналады, яғни ата әкемнің жолын жалғап келді десем де артық болмас. Қатысқаннан бері 2-3 ай жасағанмын. Ал мынаны мен 5 деген сөз неге десеңіздер, менің ойым беріш. Мына ойылап көргендеп жасадым. Ал мына 2 жігітті 8-ші наурыз мейрамында әжем мен анама сыйлаған. Ал бұл қыз үйдің еркесі, ол сурет салғанда жақсы көреді. Міне барлықтарыңыз көргендеріңіздей, бұл біздің отбасы. Біздің отбасымыз өте қарапайым жандар. Жалпы отбасы деген адамға ең қамқор, ең жақын адамдар болып табылады. Мен өз отбасымды өте қатты жақсы көремін. Осындай бір өзімде үлкен отбасының барына шүкіршілік етемін. Және де бір айта кететін жайт, осы әлемді шарпыған індет туралы айтқым келеді. Жалпы ақ халатты абзал жандар біз үшін аянбай тырысып жатыр. Сол еңбектерін бағалап, біз үйде отырып денемізді шынықтырайық, білімімізді арттырайық және тағы сол сияқты істермен айналысып үйде отырған жақсы. Жалпы сіз үйде отыру арқылы, оқшалану арқылы сіз өзгені де өзіңізді де қорғайтын боласыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыз.